Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің 15-ші дәрісіміздің тақырыбы электронды оқулық құруға қойылатын талаптар. Жоспар бойынша екі сұрақты қарастырамыз. Электронды оқулық ұғымы және электронды оқулық құруға қойылатын талаптар. Алдымен электронды оқулық дегенімізге тоқталайық. Жалпы осы қазіргі таңда компьютерлік оқыту жүйелерінің бір формасы ол электронды оқулық болып табылады. Электронды оқулық деп өз бетімен немесе оқытушының қатысуымен оқу курсын немесе оның бір бөлімін компьютердің көмегімен меңгеруді қамтамасыз ететін программалық әдістемелік кешенді айтады. Электронды оқулық бірінші кезеңде басылымдарды толықтыратын, жаңа ақпарат ұсынатын және білім алушының алған білім мен дағдыларын шектеп тестілеуге бағытталу керек. Жалпы электронды оқулық ол дисплей экранында көрінетін жай ғана мәтін емес. Ол оқушыға өз жолымен көрнекті материалдарды жеке меңгеруге арналған күрделі, көп сатылы жүйе. Оқулықтың қажетті бөлімдерін қайталап, игеру мен логикасында өзіне тән етіп таңдап алып, осы сәтте ең керек деген материалды қарап шығуға мүмкіндік береді. Бұл электронды оқулық көз алдына мультимедиалық өнім, ол өз бетімен білім алу режимінде және оқытушы білім алушы үшін қарапайым нұсқаушыдан кеңесшіге ауысатын режимде де студенттерді тиімді біліммен қамтамасыз ету керек. Жаңа айтып өткенімізде электронды оқулық ол мультимедиалық оқулық. Оны оқытудың негізгі мақсаты оқыту процесін үздіксіз және толық деңгейін бақылау, сонымен қатар ақпараттық ізденіс қабілетін дамыту. Бұл электронды оқулық бұл дидактикалық әдіс тәсілдер мен ақпараттық технологияны қолдануға негізделген түбегейлі жүйе. Жалпы электронды оқулық қазіргі заманда білім беру реформасында арнайы компьютерлік аудиторияларда өткізілетін практикалық сабақтарда, сонымен қатар үйде, дербес электронды есептеуіш машинада студенттердің, оқушылардың және мұғалімдердің өзіндік жұмыс жасауы үшін электронды оқулықтар пайдалы. Дегенмен электронды оқулық кәдімгі кітапты толық ауыстырмайды және ауыстыра алмайды да. Электронды оқулық оқу міндетіндегі шығарманың жаңа жанрына жатады. Ол біршама ұғымдарды, тұжырымдарды және көптеген мысалдардың түсінуін және тез есте сақтауын максималды түрде жеңілдету. Жалпы электронды оқулық кімге және не үшін қажет? Бұл электронды оқулық көбінесе қашықтан оқыту, қазіргі таңда қашықтан оқыту жағдайында білім алушыларға жеке түрде жұмыс жасау үшін қажет. Тек қана қашықтан оқыту емес, кез келген уақытта электронды оқулықты білім алам, соны әрі қарата жетілдірем деген адамға пайдалы. Өйткені бұл электронды оқулықтың ішінде сол пәннің теориясы, практикалық жұмыстары, сонымен қатар міндетті түрде тест тапсырмалары білімді бақылауға, бағалауға арналған термин сөздер және де басқа материалдар тез табуға арналған мүмкіндіктері қарастырылады. Жалпы оқытылатын материалды басқалардың көмегімен түсінуді жеңілдетеді біріншіден. Дайындық деңгейіне байланысты студенттің қажеттіліктеріне сәйкес интеллектуалдық мүмкіншіліктері мен амбициялары мен адаптацияны жібереді. Сонымен қатар электронды оқулық студентке берілген пән бойынша жан-жақты білім алу үшін қажет. Кез келген заттың жағдай және айтып отқанымызда бұл электронды оқулық білім деңгейін тереңдетуге, оқушылардың сөздік қорының молаюына, ойларын дамытуға, өз ісіне талдау жасауға, ауызекі тілде сөйлей білу дағдыларын қалыптастыруға, өз бетінше іздену қабілетін қалыптастыруға, өз мүмкіншілігін кеңінен пайдалана алуына және сабақта өзін еркін ұстауға көмектеседі екен. Сонымен қатар бұл электронды оқулықтың жалпы пайдасы да зияны да бар. Оның тиімді жақтары біріншіден көрнекілік, сурет, сызбалар компьютермен іске асырылады, тест тапсырмалары орындайды, алған білімін тексереді, түрлі ақпараттық анықтамалар алады, пәнге қызығушылығы артады, практикалық тапсырмаларды орындайды, ойлау қабілетін дамытады, дидактикалық материалды қолдану тиімділігі артады. Бұл тиімді жақтары. Сонымен қатар, оның электронды оқулықтың тиімсіз жақтары да бар. Біріншіден, психологиялық, педагогикалық талаптардың жоқтығы, пәнаралық байланыстың аздығы, көрнекілік материалдарды бірыңғай таңдау,
материалдарды толық қамтуы немесе оқулықтың толық аудару. Санитарлық гигиеналық нормалардың сақталмауы. Оқушының тіл мәдениетінің төмендеуі, яғни тірілей қарым-қатынасқа түсе алмауы. Оқушының жеке ерекшелігі, денсаулық жағдайы ескерілмеген. Яғни бұл электронды оқулықты пайдаланудың тиімсіз жақтары. Жалпы электронды оқулықты пайдалану барысында оқушы екі жақты білім алады. Біріншісі пәндік білім, екіншісі компьютерлік білім. Электронды оқулық оқушының өз бетінше шығармалық жұмыс жасауына, теориялық білімін практикамен ұштастыруына мүмкіндік береді. Жалпы электронды оқулық жаңа айтып өткенімізде өз бетіме немесе оқытушының қатысуымен оқу курсын немесе оның бір бөлімін компьютердің көмегімен меңгеруді қамтамасыз ететін программалық әдістемелік кешен. Электрондық оқу құралы оқулықты толықтай немесе жартылай ауыстыратын немесе толықтыратын және берілген түрдегі басылым ретінде бекітілген электрондық басылым. Электронды оқулықтың жалпы екі түрі болады. Жабық электронды оқулық және интернет оқулық. Жабық электронды оқулық ол тәуелсіз және тұрақты болып табылатын пәндік дәстүрлі оқулыққа арналған, ол дербес компьютерде немесе локальды желіде қолданылады. Ал интернет оқулық, ашық оқулық, ол сыртқы ақпарат көздеріне сілтейді және глобальды желінің серверлерінің бірінде орындалады. Жалпы электронды оқулықты құрастыру технологиясы бір-бірімен тығыз байланысты төрт бөліктен тұрады. Бірінші мақсаттылық компонент. Ол модульдерді құрастырудан тұрады. Модуль жергілікті, жүйелік және функционалдық білім жиындары. Ол оқушының өз танымдық әрекетін ұйымдастыратын түйіні болып табылады. Екінші операциялық компонент. Ол интерактивті формада берілген тапсырмаларды орындау арқылы іске асырылады. Нәтижелік бақылау компоненті. Яғни тест алу жолымен немесе бақылау жұмысымен жүргізіледі. Бұдан соң мазмұндық компонент ол гипермәтін арқылы жүзеге асырылады. Яғни гипермәтін терминдерден, ұғымдардан, кестелерден, графиктерден және гипермәтін бейне материалдармен, медиа объектілермен толықтырылады. Жалпы электронды оқулыққа қойылатын мынадай дидактикалық шарттар бар. Алдымен бірінші ол электронды оқулық. Белгілі бір пәнге байланысты дайындалған электронды оқулықтың сол пәннің типтік бағдарламасына сәйкес болуында. Яғни кез келген электронды оқулықты құрған кезде оның типтік бағдарламасына сәйкес болуы керек. Сондағы қарастырылған тақырыптар қамтылуы тиіс. Одан кейін электронды оқулықтар курста оқытылатын тараулар мен тақырыптарға қатысты лекция конспектілерін қамтитын негізгі, зертханалық және практикалық тапсырмаларды орындауға арналған қосымша, материалға қатысты анықтама, библиографиядан тұратын көмекші, аралық және қорытынды бақылау сұрақтарынан тұратын тест, материалды дайындауға пайдаланатын әдебиеттер тізімдері бөлімдерін қамтуы керек. Одан кейін электронды оқулықтың кәдімгі оқулықтар мазмұнын қайталамауын, яғни берілетін тақырыпқа қатысты ақпараттың нақты әрі қысқа берілуін ескеру керек. Одан кейін белгілі бір тақырыпқа қатысты материал 2-3 экрандық беттен артық болмауы тиіс. Яғни әр тақырыпқа материалдар өте көп көлемде болмауы тиіс. Егер мәтін көлемі бірнеше экрандық бетті қамтитын болса, онда экранда пайда болатын оң жақ тік төменгі көлденеңнің жылжыту сызықтарын электрондық оқулықты пайдаланушының көп пайдалануына тура келеді. Яғни электронды жағында беттерді қайта-қайта ашып отыру ол пайдаланушыға кері әсерін тигізуі мүмкін, ойын бөлуі мүмкін. Және мәтінді жоғары төмен оңға солға қарай жылжыта беру ол пайдаланушының уақытын кетіреді және шыдамдылығына да әсер етуі мүмкін. Сонымен қатар мәтін 62-65 таңбадан аспау керек. Өйткені материалдарды баспаға шығару қажет болса, ол А4 көлемдегі параққа дұрыс түсетінде болу керек. Және де оқулықты шектен тыс иллюстрациялық, анимациялық тұрғыдан көркемдеу пайдаланушыға кері әсерін тигізуі мүмкін. Яғни көптеген анимациялар, яғни
жыпылықтап жанып сөніп тұратын объектілерді қою, басқа да суреттерді орналастыру оған кері әсерін тигізуі мүмкін. Яғни тек қана сол заттарға ғана оқушының назары ауып, басқа затқа көңіл бөлмеуі мүмкін. Жалпы электронды оқулықтың құрамы мынандай болу керек. Бірінші алдымен титулдық бет міндетті түрде, ол жерде электронды оқулықтың тақырыбы жазылады. Одан кейін келесі беттерге сілтеме беру керек. Одан кейін келесі бетте мазмұны болу керек. Яғни оның ішінде дәрістер, мысалы практикалық сабақтар, лабораториялық, зертханалық сабақтар, одан кейін тест тапсырмалары, глоссарий, автор туралы тізімдер, одан кейін аннотация болу керек. Яғни аннотация дегеніміз осы электронды оқулықтың қысқаша ғана сипаттамасы. Оқу материалының толық мазмұны, схемалар, графиктер, иллюстрациялар, кестелер, яғни материалдың ішінде барлық қамтылуы тиіс. Одан кейін тапсырмалар жүйесі, міндетті түрде тапсырмалар, тақырыпқа байланысты тапсырмалар бөлек-бөлек көрсетілуі тиіс. Бақылау тесттік жүйесі, тест тапсырмалары, яғни егер мысалға жаңағы бірінші аралық, екінші аралық бақылау және емтихан сұрақтары сияқты бөлік-бөлік орналастырылуы тиіс. Және тесттің өзара баптау жүйесі де бөлек қарастырылуы керек. Мәтін бөлігін іздеу жүйесі, яғни поиск, кез келген тақырыпты немесе іздей алатындай мүмкіндік орнатылуы керек. Одан кейін автор жөнінде мәлімет, яғни электронды оқулықты құрған авторлар жөнінде қысқаша мәліметтер болу керек. Термин сөздер немесе глоссарий, яғни осы оқулықта қарастырылған барлық термин сөздердің қысқаша сипаттамасы болу керек. Программамен жұмыс істеу тәсілдері жөнінде нұсқаулар жүйесі болуы тиіс. Яғни қандай ортада электронды оқулық құрылды, қандай жаңағы нұсқасы және тағы басқа сияқты, қандай компьютерге орнату үшін қандай программаларды қондыру қажет деген сияқты қысқаша сипаттамалар болуы тиіс. Бекіту сұрақтары. Электронды оқулық не үшін керек? Электронды оқулық құрылымы қандай? Және электронды оқулыққа қойылатын талаптарды атаңыз.